Отан қорғау қызметінде ерлер ғана емес, мықты қыз-келіншектер де бар. Павлодар полициясында еліміз бойынша жеңіл атлетикадан алдына шанс алмай жүрген желаяқ Қазақстанның үш мәрте чемпионы Әсел Әбдірманова қызмет атқарады. Тіпті бірнеше мәрте диск лақтырудан рекорд жаңартқан. Бүгін спорттағы жетістігі үшін 101-ші медалін иеленді. Әзірге ол полиция сапында дәл осыны нәтижеге жеткен жалғыз қызметкер. Спорт человека дает делать быть более дисциплинированным. Спорт адамды тәртіпке үйретеді. Бұған қоса жігерлі мықты болу полиция қызметкері үшін басты талаптардың бірі ғой. Мен жұмыс жағдайында ер азаматтардан әлсіз екендігімді көрсеткім келмейді. Себебі қоғамдық тәртіп сақшысы кез келген уақытта қиындықпен бетпе-бет келуі мүмкін. Сол тұста әйелмін деп айта алмасымыз анық. Қоғамдық тәртіпті сақтау ғана емес, полицияда Әсел Әбдіраманова еңбек етпеген сала жоқ. Ол экстремизм мен терроризмге қарсы басқармада да жұмыс істеген. Қазіргі шені подполковник, ақпарат және байланыс басқармасындағы талдау бөлімінің ең білгірі мамандарының бірі. Ал республикалық жарыстарға департамент құрамасын Әсел бастап барады. Біздің департаментте 21 чемпион бар. Соның ішінде ең үздігі Әсел. Әсел екі рет Қазақстанда чемпион болды жүгіруден, рекордсмен болды диск лақтырудан екі рет. Жетістігі өте үлкен.